Украинамен соғыста мерт болған ресейлік сарбаздардың саны биыл 100 мыңға жетеді. Осылай деген Украина президенті Владимир Зеленский Ресей күштері мақсатына жете алмайтынына сенім білдірді. Ал Еуропалық комиссия басшысы болса, Ресейден соғыстағы қылмыстық әрекеттер үшін өтемақы өндіріп алуға уәде берді. Жансая Қапасқызы толығырақ. Қазір Украина армиясы стратегиялық маңызы бар Кинбур түбегін Ресей күштерінен азат етуге дайындалып жатыр. Бұл түбек арқылы Херсон мен Николаев қалалары бағытындағы жолдарды бақылауға болады. Ал Херсоннан шегінген Ресей күштері әлі де Донецк облысында ілгері жылжуға тырысып жатыр. Украина басшысы Владимир Зеленскийдің айтуынша, осылай жалғаса берсе, Ресей жыл соңына дейін 100 мыңдай сарбаздан айырылуы мүмкін. Биыл Ресей 100 мыңдай сарбазынан айырылады. Жалдамалы жауынгерлердің қаншамасы мерт болатынын бір Құдай біледі. Бірақ Украина қарсы тұрады. Әлем болса, бұл қылмыстық соғысқа кінәлілердің барлығы сот алдында жауап берулер үшін бәрін істейді. Соғысқа кінәлілерді жауапқа тарту үшін Украинаның бірінші ханымы да атсалысып жүр. Елена Зеленская елді аралап, көмек сұрап, ұсыныстар айтуда. Мы не сдамся. Біз берілмейміз, бірақ бізге жеңіс қана емес, әділеттік те керек. Мен сіздерге әділдік іздеп келдім. Себебі әділдік бұл соғыстың аяқталуына келеді. Электр энергиясы бойынша мәселеде толықтай шешілмеді. Украинада өндірілетін электр қуаты 70%-ға ғана қалпына келтірілген. Бұл жағдайды ескеріп, ақш Украинаға көмекке 53 миллион доллар бөлетін жариялады. Бұл ақшаға электр желілеріне арналған жабдықтар сатып алынады. Германияда көмекке 56 миллион еуро қаражат бөліп, 350-ден астам тоқ генераторларын беруге келісті. Попри постійні обстріли нашої енергосистеми, Энергетика жүйесіне үнемі шабуыл жасалып жатқанына қарамастан, оның тұтастығы жойылмады. Жүйеге Херсоннан басқа облыстардың бәрі қосылған. Әлі 30% дефицит бар. Оны жарықта анда-санда өшіру арқылы реттеп отырмыз. Соғыс кесірінен Украинаға келтірілген шығын 600 миллиард доллар. Урсула фон дер Ляйен басқаратын Еуропалық комиссия залалды осынша деп бағалады. Фон дер Ляйен ханымның айтуынша, бұл шығынды Ресей өтеуі тиіс. Ол үшін ресейлік олигархтар мен банктердің бұғатталған активтері қолданылуы мүмкін. Сонымен қатар Еуропалық комиссия ресейлік жасақтардың әскери қылмысын тергеу үшін халықаралық қылмыстық сотпен бірлескен арнайы трибунал құруды жоспарлап отыр. Жансая Қапасқызы, Берік Нұрсәлемов, Айбат жаңалықтар қызметі. Жаңалықтарымызды Айбат YouTube каналымыздан көре аласыздар, сондай-ақ Facebook, Instagram және Telegram парақшаларымыздан оқи аласыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды жіберіп алмас үшін бізге тіркеліп, пікір қалдырып және достарыңызбен бөлісіңіздер.